Маған сайтымда religia.kz бір адам сұрақ қояды, екі сұрақ қойыпты. Ассаламу алейкум, аға. В интернете посмотрел два ролика устаза Кабылбек Арипбайұлы, и возникли два вопроса. Первый вопрос. Он говорит, что нельзя сидеть, где стоят спиртные напитки, потому что там не сидят специальные ангелы, которые поднимают к Аллаху наши дуа, и наши дуа не доходят до Аллаха и не принимаются Аллахом. Это правда? Спрашивает. Второй вопрос. Вы недавно писали, что женщина может взять фамилию мужа, а он запрещает. Кому из вас верить? Правильные вопросы задает человек. Отвечаю. Ол бала, Құдайдан біз бақытты болуымызды сұраймыз. Ана тойда ертең Құдай қаласа, екі жастың қуанышына жан-жақтан кісілер келеді. Небір дуалы адамдар келеді ана жерге. Ол жердегі айтқан дұға тілектер қабыл болу үшін ол тойда соған сай болу керек. Анау адал дастархан болу керек ана жерде. Адал дастархан болмайтын болса, ол айтып жатқан сөздің бәрі қабыл болмайды ана жерде. Өйткені ол жерде дұғаны көтеретін періштелер болмайды ол жерде. Однажды я в Фейсбуке исправил ошибки этого Кабылбека, и мне один из его учеников написал, что он очень грамотный ученый, потому что учился 8 лет где-то. Совсем не понимаю, как можно пустую потерять 8 лет из своей жизни в поисках знания и ничему не научиться. Он такой же один из красноречивых безграмотных лапшагон с хорошо подвешенным языком, как Исмановый, Арман Хуаншбаев и им подобное. Отвечаю на первый вопрос. Нет никаких специальных ангелов, которые поднимают наши дуа и доводят их до Аллаха. Аллах не нуждается в этом, потому что Аллах все видит, все знает и нам говорит: если мои рабы спросят тебя обо мне, то ведь я близок и отвечаю на зов молящегося, когда он вызывает ко мне. В другом аяте Аллах говорит: мы ближе к нему, чем яремная вена. Этот лжец также нагло обманывает своих слушателей, что ангелы не сидят там, где стоят спиртные напитки. Это явная ложь. Ангелы всюду с нами, где бы вы ни находились и что бы ни делали. Они наблюдают за нами и все записывают. В противном случае все преступления, совершенные в туалете и ресторанах, не были бы зафиксированы ангелами. Соның бірі мынау неке мәселесінде. ЗАГС дейміз ғой, иә? Барып ЗАГСтен тіркеледі де, кәдімгідей заңның алдында некелеседі ғой, ЗАГСтен өтеді. Сол жерде қыз баланың істейді, баланың фамилиясы өтіп кетіп жатыр. Ол дұрыс емес. Олай істеуге болмайды. Соны қара көздермен айтып жүріңіздер. Қыз өзінің несінде қалу керек? Фамилиясында қалу. Былайша айтқанда, қыз жігітке өтіп кетпеу керек, жігіт қызға өтіп кетпеу керек, иә? Әркім өзінің ата тегінде қалу керек, сол пәленшеев болып қалу керек, ана пәленшеева болып, өзінің фамилиясында қалу керек. Ата тегі ғой. Құранда аят бар. Әр адам баласы немен аталсын дейді? Өз тегімен аталсын деген. Ол қыздың ата тегін алып тастап, өзінің фамилияңды беруге хақың жоқ сен. Ондай істеуге болмайды. Шариғаттың шеңберін айтып жатырмын, дін бойынша. Отвечаю на второй вопрос. Этот маразматик читает ясный аят с Корана, но переворачивает все вверх ногами, чтобы подтвердить свой ошибочный маразм, и заменил слово «отец» на фамилию. Оригинал этого аята звучит вот так. Зовите их по именам их отцов, это более справедливо перед Аллахом. Бухари передает, что Абдулла ибн Умар сказал: мы не называли Зиида ибн Хариса не иначе, как Зиидом ибн Мухаммад, пока не было ниспослано в Коране. Зовите за их по именам их отцов, это более справедливо перед Аллахом. Этот хадис также передал Муслим, Тирмизи, Насай и так далее. Как видите, Аллах запретил менять только имя отца, а не фамилию. Потому что Аллах и его ангелы называют нас по имени наших отцов. Например, как Кабылбек, сын Арипбая. Поэтому, уважаемые читатели мои, не слушайте маразмы таких лжеустазов и остерегайтесь их.